Сәлем, достар! Бұл автонарх деп аталатын жаңа айдар. Автонарх аясында белгілі бір модельді мысалға келтіре отырып, оның нарықтағы позициясын жағдайын түсіндірем. Мұндай шолуға нарықтағы жаңа автомобильдер ғана қатыса алады. Бейнероликтің соңында машинаны 0-ден 10-ға дейін бағалап, қорытындылайым. Ендеше бастайық, кеттік, поехали. Let's go! Қарсы алыңыздар, Kia K5. Бұл модельге шолуды 2 жыл бұрын Қазколеса KZ арнасында түсіріп тастағанбыз. Kia-ның Қазақстандағы дистрибуциясы ауыспай тұрғанда шыққан видео. YouTube-та 700 мың қаралым жинады, бекер емес. Камри жалықтырады. Тұмсығы балыққа құсайтын саната, біреуге ұнаса, біреуге ұнамайды. Екеуінің фонында Kia-ның дизайны сәтті шыққан секілді. Спорттық агрессия. Барлымызға осындай ұнай ма? Автомобиль біздің нарыққа келіп өз орнында жайғасқанына 2 жыл болды. Автомобиль жайында қысқа, бірақ ауқымды әңгімемді бастамас бұрын бір фактіні атап өтейін. Былтыр Украина қарсы соғыс ашқан Ресей жер жаһанды дүр сілкіндірді. Әлем қауымдастығы Ресейден теріс айналған. Жапондардың бұл тұрғыда позициясы айқын. Toyota орыстармен жұмыс істеуді тоқтатты. Санкт-Петербург маңындағы зауыт жабылды. Бізге XV50-ден бері Камрилер сол жақтан келетін. Осылайша Қазақстанда Toyota-ның ресми уәкілі мен дилері Камриден айырылып қалды. Жыл сайын 5000 дана сатылған D+ класының бестселлері бәсекелестеріне жол берді. Осы сәтті керемет пайдаланған Kia мен Hyundai алға суырылып шықты. Дұрыс қой, бұл конкуренция. Toyota автомобиль дефициті кезінде бағаны көтеріп, клиентке қосымша жабдықтарды аяусыз тықпалады. Қазақстан автобизнес қауымдастығы ұсынған 2022 жылдың сатылым қорытындысын көрейік. Toyota Camry-дің 990 данасы өткен, Hyundai Sonata жеке рекордын орнатып 4563 данасын сатты. Kia-ның 2277 машинасы байға тиген. Дефицит болмағанда одан да көп сатылатын еді. Техникалық тұрғыда аса проблема туындамайды. Кім не десе де мотор өте сенімді. G4NA индексі бар, 150 жылқылық 2 литрлі қозғалтқышы ресурсты. Көлікке қарамай қойсаң ғана цилиндрде сызат пайда болады. Тек май форсункаларын уақытылы ауыстырған жөн. Комбинацияланған бүркумен 2,5 литрлі GDI де сенімді, өнімді, экологиялы. Қорабына әңгіме жоқ, ал сервисі Toyota-дан арзан. 2 литрден спортты лупа микроскоппен іздесең де таппайсың, зато үнемді, 109 литр жейді. Экономда таксовайттасаң, бизнеске өтесің. 16 клапанда DOHC моторы ұзақ уақыт адал қызмет атқарады. КБС-тің аспасы жұмсақ, дыбыс изоляциясы орташа. Авторежимі бар, климат контролі тәп-тәуір жұмыс істейді. Бірақ эко былғарысына уәжім бар, тез құртылады. Сондықтан жақсы чехол орнату керек. Бүгінгі видеоның демеушісі нарықта 10 жылдан астам уақыт жұмыс істеп жатқан топ-люкс компаниясы. Орындық қаптамасы, яғни көлікке чехол керек болса, топ-люкске хабарлас. Велюр, Алькантара, эко былғары таңдау көп. Машинаңызға ең сапалы материалдан бірақ күнде чехол тігіледі. Орындық панель, роль, потолок реставрациясы, ондай қызметте бар. Дыбыс изоляциясын жақсартып, химчистке сатқың келе ме, топ-люкске хабарлас, досым. Орындығын мынандай күйде әкелген клиенттер мынандай жағдайда әкетіп жатыр. Бірақ осы түсін қалдырып, реставрация жасап, толықтай қалпына келтіруге де болады. Мынау топ-люкстің Instagram мен TikTok-а телефон нөмірінде жазып қойдым. Олжас Оқастан деп хабарлассаң, әдемі жеңілдікпен сыйлық болады. Сипаттамада толық ақпарат түсінгі. КБС Қазақстан нарығына спай түрде иіліп сәлем беріп келген. Бастапқыда құны 10 миллион теңге еді. GT-Line комплектациясы 14.6-ға бағаланған. Арада 1,5 жыл өткен соң комфорт комплектациясы 2 литрлі қозғалтқышымен 14 миллион тұратын болған. Ал GT-Line 2,5 литрлі GDI моторымен 20 миллионға жетті. Панорама орнату үшін тағы 500 мың теңге төлеу керек. Бұл не деген сұмдық? Кәрістер кішкене көтерілген соң құтыратыны жаман. Жапондардың жауабы: Toyota ресми түрде оралып, 2,5 литрлі қозғалтқышына 17 миллион 300 мың деген прайс қойды. Kia тәубеңе кел. Kia кез келген Қытайдан артық эмоция беретін сенімді бренд. Ал K5 Camry секілді көтенді А нүктесінен Б нүктесіне комфортты тасайтын автомобиль. Басқа айтатын ештеңе жоқ. Қосымша маркетинг престижі, брендтің қуаты туралы айту артық.
Kia сол баяқша көбірек опция береді. Алайда Camry-дің атақ даңқы тартымды, я? Тамырын басатын болсақ, КБС қарапайым автомобиль. Rio иесінің арманы. Таяуда Camry-дің 80-ші немесе 90-ші шанағы шығады. Аз қалды ғой. Атақты Жапон қайтадан трендке оралады. Рестайлинг келе жатыр, КБС жаңарады. Сондықтан асықпаған жөн. Алайда Қазақстанның инфляциясымен бәрі қорқынышты. Ақшаны уақытында мүлікке айналдырып отырғанда тиімді. Бағалауға көшсек, бірінші нарықтағы бағасына 10-нан 7 ұпай берем. 2-3 миллионға арзанырақ болса, қатып кетуші еді. Сервис пен бөлшектеріне 10-нан 8 балл. Гарантия бар, алайда дилерлік орталықтары Қазақстанның барлық қалаларында емес. Автомобиль күтімі тұрғысынан проблема туындамайды, шығыны аз, 9 балл. Ликвидтігі 10-нан 10, КБС жақсы сатылады. Қорытындысы 10-нан 8,5 балл. Бұл өте жақсы нәтиже. Автонарықтың кезекті шығарылымында қай модельді көргіңіз келеді? Пікір жазыңыздар, лайк басыңыздар, арнаға тіркеліңіздер. Сіздермен бірге болған мен, Олжас Оқас, келесі көріскенше.